Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Күрең күздің салқын күндері аяқталып, аязды ызғарлы қыс жақындап келеді. Ал қысты күндері автокөлік иелерінің бірінің темір тұлпарлары от алмай жатса, екіншілерінің есіктері ашылмай жатады. Ал мұндай жағдайда біз не істей аламыз? Есікті бірнеше рет ашып көруге тырыстыңыз, ашылмады. Ал сөмкеңізде құлыпты қыздыратында еш нәрсе жоқ. Мұндай жағдайда деміңізбен кілтті қыздыруға тырысыңыз. Егер аяз қатты болмаса, есігіңіз ашылып та алар. Көлігі барлардың қысты күні қалталарында оттық жүрген абзал. Деміңізбен ашылмаған есікті оттықпен қыздыру арқылы ашуға әбден болады. Ал егер бұл әдісте көмектеспесе, онда етил спирті мен шприц табуға тырысыңыз. Шприц арқылы етил спиртін құлыпқа құйып ашып көріңіз. Тіпті өсімдік майы да мұндай жағдайда көмектесе алады. Кілтіңізді майлап, есіктің құлыпына салып ашуға болады. Дұрысы күннің суығында көлігіңізге кіре алмай әуреленгенше, қыстың қамын жазды ойлап, тежеуіш майын ауыстырғаныңыз абзал.